кең қолтық, керей, ботағара, нұрауруылы, маңғолелі, байнөлге аймағының байнұрысының тумасы, қазбайұлы байтемір. Және ата-бабалар рухына арналған ас беру салтанат шарасы Өлгей қаласында ұйымдастырылуда. Бұл шараның негізгі ұйымдастырушысы және демеушісі қазақ елі, Нұр-Сұлтан қаласында тұратын ас иесі Байтемір атамыздың сайыбы Құти, балалары Сәулегүл, Ермұрат, Серікболдар. Шілденің 24-ші жұлдызында Өлгей қаласының бәйге төбесінде болатын асқа еліміздің түкпір-түкпірінен келген ұлттық балуандар күресімен маңғол тұқымдас сәйгүліктерден тек қана жуанат жарысы жүріледі. Астың сыйлық қорына тоқталсақ, ұлттық күресте бірінші орын иеленген палуанға Toyota Prado 120 маркалы автокөлік. Екінші орын иеленген палуанға Toyota Prus 30 автокөлігі. Үшінші, төртінші орындардың әрқайсысына Mustang 5 маркалы мотоциклі. Шашасына шаң жұқпай шалбыр ұстатқан сәйгүлікке Toyota Alphard автокөлігі. Екінші орынға Toyota Prus 30 автокөлігі. Үшінші орын Mustang 5 мотоциклі. Төртінші, бесінші орындардың әрқайсысына 500 мың төгіріктің сыйлығы тағайындалып отыр. Сонымен бірге Байтемір атамызға арналған аста ұлттық өнерімізді дәріптеп, ақындарымыздың рухын көтеру мақсатында аламан айтыста жүрілмек. Мұнда бірінші орын иеленген ақынға автокөлік, екінші орын Mustang 5 мотоциклі, үшінші орынға кежімделген сәйгүлік тарту етіледі. Айтыс ас иесіне арналған жыр шумақтарына сәйкес бағаланады. Ақындар ас иесі Байтемір атамыздың өмір жолы, еңбегі, ұрпақтары жайлы ізденіс жасау керек. Сондай-ақ қазақтың ұлттық ойындарын дәріптеп жаңғырту мақсатында өгіз көтеру сайысы, көкпар, қызғуар, теңгілу бәсекелері жүріліп, барлығына орын иелендіріліп, медал, ақшалай сыйлықтар ұсынылады. Ас иесі Қазыбайұлы Байтемірдің зайыбы Құти, балалары Ермұрат, Серікбол, Сәуле және інісі Молдақандар аймақ жұртшылығын асқа белсенділік танытып, тартымды да қызу жүрілетін шараға қатысуға шақырады. Ұйымдастыру комиссиясы бас ұйымдастырушы Дайынұлы Арасанбек. Байланыс телефоны 94-47-71-96. Дүбірлі тойға баршаңызды шақырамыз.